Соңғы жылдары мемлекеттік және секторлар халықтың қаржылық сауаттылығын жақсарту мақсатында әртүрлі жұмыстар атқаруда. Алайда жамбылдықтар бұл мәселелерде әлі де осал. Адамдар көбінесе кеңінен таралған қаржылық өнімдерді ғана пайдаланады, басқа мүмкіндіктер туралы біле бермейді. Қаржыгерлер сауаттылықты артыру бойынша бизнес-ланч барысында осы туралы айтып берді. Қаржы қызметкерінің қарқынды дамуының қазіргі жағдайында бөлшек өнімдерді онлайн форматқа және жаңа цифрлық технологияларға трансформациялау халықтың қаржылық сауаттылығы мәселелері оларды өзектендіруді талап етеді. Халықтың қаржылық білімін арттыру тұтынушылардың құқықтарын қорғау жүйесінің негізгі элементі халық пен бизнестің қаржы қызметтеріне үздіксіз қол жеткізуінің, қаржылық тұрақтылық пен қоғамдық әл-ауқатты қамтамасыз етудің шарты болып табылады. Сауаттандыруды арттыру өзекті мәселе. Өйткені егер адам жеке тұлға немесе заң тұлға өзінің қаржылық сауаттылығы болса, бұл үлкен қарызға кіре алмайды. Яғни қоғамдағы әлеуметтік жағдайда дұрыс болады, немесе оның отбасындағы жағдайда дұрыс болады. Өйткені қаржылық сауатты адам өзінің күнделікті табысын есептеп, оны қалай қашығында керегін есептеп, және оны алдын ала жоспарлай алады. Әлеуметтік қорғалмаған адамдар ұзақ мерзімге төмен мөлшермен кредит алу жолдарынан хабары жоқ. Себебі ақша керек кезде тек олар микроқарыздар, микроқаржылар, банктер және тағы да басқа несие беретін орталықтарға орнады. Осылайша несиеге батып, несиелік тарихтарын бұзып алып жатады. Ал төмен пайызбен алуға болатын несиелерді тек қаржылық сауаттылығы бар адамдар ғана алып жатады, дейді мамандар. Қаржылық сауаттылықты арттыру басты назарда. Осы мақсатта үздіксіз жұмыстар атқарылып, іс-шаралар өткізілуде. Аялым Сейсилова, Нұрлан Бектұрсын, Қалин Есіпбай, 77 News.